Жанжалды мәселе шешімін таппайынша құрылыс жұмыстары жалғаспайды. Тәттімбет көшесінің тұрғындары аулаларында жаңа көпқабатты тұрғын үй құрылысының жандануына қарсы. Бастапқыда бұл аумақта жаңа балалар алаңын салу жоспарланған болатын. Мәселенің мән-жайын тілшілер қатысын. Все позагородились, да, все дома сейчас заборы, не пройти, не проехать, ничего. Все обходить. Так называемые элитные дома за забор все кидают. А мы вообще, а тогда кто мы? Бүгін оңтүстік шығыста орналасқан Гүлдер 2 шағын ауданында тұрғындардың сәулетшілермен, абаттандырушылармен, қала әкімшілігімен және құрылыс салушылармен кездесуі өтті. Құрылыс салушылардың әрекеттері қаламыздағы шағын аудандардың бірі тұрғындарының наразылығын тудырды. Өте бір қиын жағдай болып тұр. Біздің балаларымыз қай жерде ойнайды? Қазіргі уақытта әлгі паркур деген спорттың бір түрлісі бар, бір несі бар. Ертең бұрсың мына үйлердің төбесінде біздің балаларымыз секіреме, олардың артынан аташка апашкалары, әке шешесі секіреме. Мына мектепке біз қалай барамыз? Мектепке де бара алмайды. Үйдің төбелерімен өтеміз бе? Мұнда тұрғындар демалыс орындары мен балаларға арналған алаңға көптеген жылдар бойы қол жеткізіп келді. Алайда байқағанымыздай, оған арналған аумақ аянышты көрініске ие және абаттандыруды қажет етеді. Мұнда автокөлік жүргізушілері өз көліктерін қоюға мәжбүр. Өйткені олар үшін жол бойында орын жоқ. Жақында жұмысшылармен жасақталған техника келіп, аумақты қоршай бастаған. Мұндай жаңалық тұрғындардың үлкен наразылығын тудырды. Бұл не сұмдық? Әлгі ерте уақытта ақ сүйек, қара сүйек деген біз қара сүйек болдық па? Біздің балаларымыз адам емес пе, бала емес пе? 100 звор деген программа кимады. Это я отлично помню. Сонда біз немене исключение болдық па? Біздің балалар кімнен кем? Кімнен кем біздің балаларымыз? Бір қызығы, аталған жер шынымен 90-шы жылдары футбол алаңына арналған. Алайда біреу оны 12 жыл бұрын сатып үлгерген. Артынша тіпті нысаналы мақсатын өзгерте отырып қайта сатқан. Жерді заңда белгіленген мерзімнен артық уақыт бойы игермеген. Ал енді Қарағандыда құрылыс салу қарқынды басталған кезде бұл аумаққа да көздері түскен. Мына жерге мына жаңадан үй салайын деп жатыр. Бізді былай қарасаңыздар, мын жерде не аула жоқ балаларға. Көріңіздерші, мына жерде жеке бір автотұрақ сияқты не өтетін, не ойнайтын, не жүретін жер жоқ мысалы. Мен өзім кешеден мына ағаштың бәрін қағып атқанға жүрегім ауырып тұр. Өйткені менде де бала бар. Бүкіл дворда мына жерде аулада бала бар. Мына жерге когда-то обещать еткен бізге мына жерге аула жасаймыз деп. Ол жоқ, қараңыздаршы, бір песочница бар ана жерде. Бір карусель бар. Оның өзін міне темірмен мына жерден қаптап тастады. Ана жерде балаларда ойнайтын жер тұрмақ, жүретін жерімізде қалған жоқ. Тұрғындар жүргізілетін жұмыстарға түбегейлі қарсы және құрылыс басталғанға дейін өткен түнде пайда болған қоршауды алып тастауды талап етіп отыр. Будем, значит, а как нам больше, нам другого выхода нет уже. Как влиять на них? Тут не хватит никому. Ни энергии, электроэнергии, ни воды, давления, ничего не будет. Как они это все сделали? Как они обстряпали это все? Здесь по расчету вообще, пока количество жителей здесь не положен дом, дому быть. Вообще. Әкімдік қызметі орын алған жағдайға басқаша көзқарас танытады. Олардың пікірінше жаңа 5 қабатты тұрғын үй, 9 қабатты үйлердің арасында әдемі үйлеседі. Бұл жағдайда бір уақытта 2019 немесе 2020 жылы жобада болған нысан қарастырылған. Бұл ештеңеге кедергі келтірмейді. Өрт сөндіру жолдары да қарастырылған. Осының негізінде құрылыс салушы 2009 жылы автопаркинг пен тұрғын үйге жер алды. 5 қабатты ғимараттың жобасы мемлекеттік сараптамадан өтіп, құрылысқа рұқсат алған және қазіргі таңда дайындық жұмыстары басталып та кеткен. Бірақ олардың бұл әрекеті шағын ауданның байырғы тұрғындарының көңілінен шықпады. Қала әкімі Ермағанбет Бөлекбаев аталған мекенжайға тұрғындардың наразылығын тыңдауға келді және мәселе шешімін табатынын айтып адамдарды сендірді. У нас порядка 600. Бізде қала бойынша 600-ге жуық учаске игерілмеген. Енді біз бұл тізімді жер инспекциясына тексеру үшін бердік. Біз құрылысты уақытша тоқтатамыз. Содан кейін жоба барлықтарыңызға көрсетіледі. Егер сіздер келіспесеңіздер, онда олар құрылысты толығымен тоқтатады. Ол үшін тұрғындар құрылыстың орындылығы мен заңдылығын егжей-тегжейлі қарастыратын мәлімдемелермен сотқа жүгінуі керек. Арман Қазбекұлы, Рустам Бараев, Наталья Зайц, 5-ші арна.